адамның ең бірінші аяғы қартаяды екен бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы видеоға лайк басып комментарий қалдырып қоңыраушаны басып қоюларыңызды сұраймыз адамның дене мүшелерінің ішінде бірінші болып аяқтың қартаятынын ертедегі қытайлықтар білген екен одан кейін ғана басқа ағзалар кәріліктің шырмауына түсе бастайтын көрінеді себебі дәл осы аяқта көптеген жүйке -кө жүйесінің рефлекторлық аймақтар орналасқан қытайлық медицина даналарының жазып кеткен осынау дайегіне бүгінгі медицина ғылымына жүгінеді адамның дене мүшелерінің ішінде бірінші болып аяқтың қартаятынын ертедегі қытайлықтар білген екен одан кейін ғана басқа азалар кәріліктің шырмауына түсе бастайтын көрінеді ендеше аяқ қартаймасын десеңіз сонымен қатар аяқ арқылы өзге де саулығын сақтағыңыз келсе мынадай кеңестерге құлағасыңыз. асыңыз міндетті түрде күніне 10 минут жалаң аяқ жүріңіз негізі осы минутты таңертеңгі шық үстінде жүріп өтсеңіз тамаша болмақ әрине жаздың күндері ондай мүмкіндік болмаса жалаң шеденде де жарайды сондай ақ аздаған массаж әсері бар кілемше болса тіпті жақсы оның үстінде күніне 10 минут жүруді әдетке айналдырсаңыз аяққа қан жүгіріп түрлі аурудың алдын алады әрі шаршағанды басады тағы бір әдісі тек аяқтың ұшымен ғана емес өкшемен де кезектестіріп жүріп аяқтың ішкі және сыртқы жағына да кезек кезек салмақ түсіріп жаттығу керек мұны таңертеңгі жаттығуға қоссаңыз әсерін екі үш ақ күнде сезесіз сол арқылы тек аяғыңыздың ғана емес көптеген дене мүшелеріне де оң әсері тиеді ең жақсы көмек табанға жасалатын массаж оның да түрлі әдісі бар мұнда да ежелгі қытайлықтардың әдісіне сүйеніп табанның юнцюань деп аталатын нүктесіне массаж жасаудан бастаймыз бұл нүкте табанның орталығында орналасқан суретке назар аударыңыздар қартаюдан сақтайтын табан массажы құрғақ массаж юнцюань нүктесін жиырма рет үздіксіз басу керек әр аяққа жеке жеке жасайсыз бірақ ауыртып алудан сақ болыңыз массажды таңертең және кешке жүйелі түрде жасап тұрыңыз осылайша аяғыңыздың қан айналымын жақсартып бұлшықеттерді сергітеді ылғалды массаж жуынатын ыдысқа су құйыңыз да оған аяғыңызды салып аздап қызара бөрткенше күтіңіз сондықтан да су температурасы 38-40 градус болсын содан соң екі аяқтың да юнсюань нүктесін үздіксіз сексен рет басыңыз соңынан сүлгімен жақсылап ысқылаңыз массаждың кереметтілігін бірден ақ байқайтын боласыз көру қабілетіңізде мәселе туындап жатса көздің аурулары да көбінесе жас келген сайын асқана бастайтыны белгілі мұның алдын алу үшін де аяққа жасалған массаж көмектесетін көрінеді ол үшін ағаш таяқшамен аяқтың екінші және үшінші саусағын жеңіл ғана 5 минуттай оралау керек екен тап осы саусақтарда көздің рефлекторлық аймағы орналасқан табанды ұрғалау құлаққа ерсілеу естілсе де ежелгі қытайлық дәрігерлер табанды ұрғылаудың пайдасы молдығын айтқан ол үшін резеңке немесе ағаш балғаны алып саусақ астындағы жастықшаларды мезгіл мезгіл ұрып тұру керек тіпті бос бөтелке де болады Орғылаған соң бүкіл денеңізге жылы бір ағыз таралғанын байқайсыз ең бастысы жай барақат, рахат күйге еңгеніңізді сезінесіз бұл аяқтың ғана емес бүкіл дененің қан айналымын жақсартуға таптырмайды адамның қозғалысының өзі өмірдің бір бөлшегі жаяу көп жүру деген жақсы ғой бірақ оған да бір мезгіл массаж демалыс керек екенін ұмытпаған жөн егер аяғыңызға көп мән берер болсаңыз қарттық сізді жақын уақытта мазаламайтын болады денсаулықтарыңыз мақты болсын